Еркектер күш қуатты көтеруге арналған қоспасыз қалатын болды. Бас санитар дәрігер Жандырбек Бекшин сайвелен деп аталатын киіктің мүйізінен жасалған биологиялық белсенді қоспаны сатуға тыйым салды. Жігіттер бүгінге дейін сайвеленді тамаққа қосып ішіп келген. Биологиялық қоспа денсаулығы сыр берген ер азаматтардың төсектегі белсенділігін көтеріп күш береді екен. Қоғамдық денсаулықты қорғау комитеті мониторинг жүргізіп, бұл емнің өнімнің Еуразиялық экономикалық одақтың техникалық талаптарына сай келмейтінін анықтады. Қораптың сыртында оның құрамы туралы толық ақпарат жоқ және Сайга Био дәрігер екі кәсіпорынның мекен жайы да жалған болып шыққан. Оның үстіне қоспаның құрамында киіктің мүйізінің сығындысы бар екен. Сайгақтың мүйізі үкімет қаулысымен тыйым салынған. Сондықтан бұл өндіріс кезінде сол тыйым салынған ингредиент қолданылған. Қазақстанда Алматы қаласында орналасқан деп көрсетілген. Таңбалау белгісінде жазылған ақпарат бойынша. Бірақ жаңа мен айтып өткендей, тексеріс кезінде ол мекенжайда ешқандай өндіріс орны анықталмаған. Осы биологиялық активті қоспаға сай келген мемлекеттік тіркеу туралы куәлігі жойылып, қайтарылып алынды.